Талдықорған тәуелсіздік жаңғыртқан, жаңартқан қала. Биыл ресми түрде Талдықорған атанғанына 100 жыл. Негізі 19-шы ғасырдың екінші жартысында көне қала орнында Гавриловка станицасы пайда болады. 1920 жылы Талдықорған селосы болып өзгертілді. Қала мәртебесі алғаш рет 1944 жылы берілді. Бір жарым ғасырлық тарихында бір құлап, бір түлеген қала. 1944, 1959, 1967, 97 жылдар аралығында екі мәрте облыс орталығы санатында болды. Соңғы рет оңтайландыруға 1997 жылы 22 сәуірде елінді. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында ел экономикасын нығайтуды көздеген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев республикадағы 19 әкімшілік аумақтың тиімсіз бесеуін қысқартуға шешім қабылдайды. Кезінде тәуелсіздік алғаннан кейін, сонау 92-93, 94 жылдарда жағдайдың тиім болғанын өздеріңіз білесіздер. Сол кезде әкімшілік қызметтерінде адамның көптігінен, қаражаттың жетіспегендігінен бірнеше облыстарды біріктіру жөнінде мен қаулы қабылдадым. Ол шешімнің дұрыс екенін өмірдің өзі көрсетіп берді. Себебі көп облыстар өзін өзі қамтамасыз ете алмайтын. Сол кезде біз 25 мың мемлекеттік қызметкерді қысқартып, ол қаржының барлығын зейнетақы төлеуге, жалақы төлеуге жұмсадық. 2001 жыл ел тәуелсіздігінің 10 жылдығы қарсаңы. Тұңғыш президент қабылдаған экономикалық реформалар ұтымдылығы айқын көріне бастады. Ішкі жалпы өнім 10%-дық өсімге аяқ басты. Экономика әлденді, жаңа Астанамен бірге елдегі ірі қалаларды қатар дамыту мүмкіндігі туды. Араға 4 жыл салып, елбасы ең бірінші тоқырау тұралатқан Талдықорғанды түлетуге кірісті. Тарихи шешім қабылданды, жарлыққа қол қойды. 2001 жыл 14 сәуір. Талдықорған Алматы облысының әкімшілік орталығы атанды. Алматы облысының әкімшілік орталығы Алматы қаласынан Талдықорған қаласына көшірілсін. Алматы облысының әкімімен бірлесіп, осы жарлықты іске асыру жөніндегі қажетті шараларды қабылдасын. Осы жарлық қол қойылған күннен бастап күшіне енеді. Талдықорған шекара аймағында Ұлы Жібек жолында орналасқан 70-тен аса ұлт пен ұлыс мекен етеді. Геосаяси, әлеуметтік экономикалық маңызы ерен қала. Елбасы жаңғырып, жаңаруына ерекше мән берді, қолдау танытты. Дайындыққа 5 ай берді. 22 қыркүйекте Алматы облысы әкімдігі бастаған ресми делегация Талдықорғанға көшіп келді. Елбасының жарлығы Талдықорған тыныс-тірлігіне жаңа серпін берді. Тұрақты өркендеу кезеңі басталды. Алғашқы символындай Қаратал өзеніндегі өткел жаңартылды. Қаладағы басты 23 ғимарат жөнделді. Тұрғын үйлер құрылысы қауырт жүрді. Талдықорған іркіліксіз өсті. Өнеркәсіп ілгерледі. Қалада темір-бетон, метакон, инфраэнерго, интеграл, GLC сүт, тағы басқа зауыттар іске қосылды. Тұңғыш президент ұсынған үдемелі индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы, өңірлік индустрияландыру картасы сеп. Бүгінде облыс орталығында 15 ірі және орта кәсіпорын бар. Онда 6000-нан аса адам еңбек етеді. Агроөнеркәсіп кешенін дамыту мақсатында қала сыртынан аумағы 537 гектар индустриалдық аймақ ашылды. Бірнеше зауыт іске қосылды. Бірі Жетісу Мажика май зауыты.
Шағын және орта бизнес саласында 1332 нысан, 653 сауда, 396 тұрмыстық қызмет көрсету нүктесі, 197 қоғамдық тамақтану орын ашылды. Оларда 7000-ға жуық адам жұмысқа орналасты. Қала аумағы 0-1000 шаршы шақырым. Бүгінде 4 есеге ұлғайды. Халық саны 97 мың болады. 2 есеге өсіп, 185 мыңға жетті. Экономикалық белсендісі 54,5 мың адам еді. Қазір 91,900. Жұмыссыздық 9,8% болған, кеміп 4,4%-ға түсті. Өнеркәсіп өндірісі небәрі 5 миллиардтан 76 миллиард теңгеге көтерілді. Шағын және орта бизнес түсімі 2,5 миллиард теңге еді, 108 миллиардтан асты. Инвестиция 2001 жылы 1,4 миллиард теңге көлемінде болды. 2019 жылы 66,4 миллиард теңге құйылды. Бюджет түсімі 1,2 миллиард теңге болады. Көбейіп 36 миллиард теңгеге шықты. Шығыс бөлігі 1,1 миллиардтан 41,8 миллиард теңгеге артты. Бөлшек тауар айналымы 2,9 миллиард теңге еді. 2019 жылы 74,5 миллиард теңгеге жетті. 2020 жылғы межелерде биік. Әлемдік дағдарысқа қарамастан өнеркәсіп өндірісін 82 миллиард, инвестицияны 73 миллиард, бюджет түсімін 43,2 миллиард теңгеге жеткізу жоспарда. Қуатты қала, бақуатты отбастары. Демографиялық ахуал жақсарды. Талдықорғандықтар қатары 2 есеге өсті. Ағымдағы жылы халық саны 185 мыңға жетті. 1 миллион шаршы метр тұрғын үй салынды. Мемлекет қаражатына 84-ке жуық көпқабатты үй бой көтерді. 8300-ден аса отбасы баспаналы болды. Қала аумағы өсіп, іргесі кеңейді. Жаңадан 6-шы, 7-шы, 8-шы ықшам аудандар бой көтерді. Орталық газға тұрғындардың 88% қол жеткізді. Су, жарық, жол сапасы жақсарды. 148 аула абаттандырылды. Саябақ, сквер, аллеялар 30-ға таяды. Коттедж қалашығы кереге жайды. Негізгі тұрғындары әлжуаз әлеумет, көп балалы отбастары. Менің қызыма қам беріп отыр, неше жылдан беріп күткен осы. Несен енді балашаға соғысты ойнақтап жүрсін, ел басымызға рахмет. Ел басқарған басшымыз аман болсын. Көптен де бір рахмет айтам. Мемлекет байлығы дені сау адам. Елбасының салиқалы саясаты ел медицинасы дамуына жол ашты. Денсаулық сақтау саласындағы реформалар аясында Талдықорғанда заманауи медицина нысандары ашылды. Жалпы саны 26-ға жетті. Талдықорған тоқтаусыз өсіп келе жатыр. Бала туу жоғары. 2001 жылы қалада 6 балабақша бартын. Бүгінде саны 66-ға жетті. Қамту деңгейі 93,9%. Мектептер саны 30-ға жетті. 6 заманауи білім мекемесі бой көтерді. Қатарында Назарбаев зияткерлік мектебі, 1200 орындық IT білім шаңырағы бар. Жастар ел болашағы. Тәуелсіздік жылдарында Талдықорғанда жастарға қызмет көрсету орталығы, балалар өнер мектебі, оқушылар сарайы салынуы да мемлекет қамқорлығының жемісі. Елбасы жастарды қолдауымен ерекшеленген саясаткер, Талдықорғанда игі ықпалымен бой көтерген бірнеше ірі нысанға жастар атауы берілген. Жастар спорт кешені, жастарға қызмет көрсету орталығы, жастар саябағы, өскелең буынды сан қырынан дамытар орындар.
Талдықорған бүгінде дәулеті тасқан, сәулеті асқан қала. Өзіндік архитектуралық кескін келбеті бар. Тек соңғы жылдарда көрме кешені, драма театр, салтанат сарайы сынды ғажап ғимараттар ел игілігіне берілді. Оның әрбірі елбасының мақұлдауымен, қолдауымен жүзеге асты. Талдықорғанның біздің өзгешелігі бар. Жақсы қарқынмен өсіп жатқанына мен риза болдым. Қаланың өзі өзгеріп, тамаша. Көшелері түзеліп, мынау жаңадан соғылған жастардың паркі, адамдардың жүретін жері, Қараталдың жағасындағы салынған үлкен сквер, басқа жерлердің барлығы осындай салып жатқаны мені қуантады. Өндірісті қалмай келе жатыр. Талдықорғанда салынған қазіргі заманға сай аурухана, мектептер, балабақшалар, барлығы еш жерден кем емес. Жаңарған, жасаған Талдықорған, тәуелсіздік жетістігі, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жүргізген реформалар жемісі, игі істер ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың басшылығымен жарасымды жалғасын табуда. Талдықорғанда 288 орындық студенттер қалашығы салынып жатыр. Жетісу атты халықаралық деңгейдегі бассейн құрылысы бір төбе, аумағы 27 мың шаршы метр. Отандық су спортының орталығына айналарлық нысан, толымды істер тізбегін аяқтап, қалада 9-шы шағын аудан іргетасы қаланып жатыр. Талдықорған жанға жайлы, жасыл қала. Қасиетті Қаратал өзені жағасында жақыт сұнды. Ел үшін еңбек еткен елбасының зор жетістіктерінің бір көрінісі.